Қайырлы күн, бүгін біз сіздермен сливкисіз молочная девочка тортын дайындаймыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып, подписаться етуді ұмытпаңыздар. Тортымызға алдымен сливочный масло, 2 жұмыртқа және 1 банка сгущенка керек. 1,5 банка қоссаңыздар да болады, ол кезде қамыр көбірек және әдемі болып шығады. Ал 1,5 банка болмаса 1 банка да жетеді. Енді осы массамызды миксермен жақсылап айналдырып аламыз. Араластырамыз. Массамызға енді ұнды қосамыз, ал ұнның ішіне разрыхительді қосып, екеуін араластырып алып, жақсылап араластырамыз. Ұнды бірден барлығын салып жібермейміз, бөліп салу керек. Сол кезде әдемі шығады. Міне осылай елегішке дайындап аламыз. Шай ішетін кесемен 2 кесе ұн саламыз, қыздар. Естеріңізде болсын. Қатты көп болып кетуге де болмайды, қатты қою болуға да болмайды. Және миксердің көмегімен айналдырамыз. Қамырымыз дайын болып қалды. Енді міне пергамент алып аламыз. Мен жаңа өлшеуді ұмытып кетіппін. Міне осылай сызып аламыз. Форма бар болса, форма жоқ болса, басқа да бір затпен дөңгелек етіп дайындап аламыз. Менің формам 22 диаметрлі форма. Әрқайсысына 2 қасықтан салып шықтым. Және осы 2 қасықты осылай жайып шығу керек. Сіздер де дәл осылай жасасаңыздар, тура осылай шығады. Міне мен барлығын салып дайындап қойдым. Печкамызды 180 градусқа қыздырып аламыз және әрқайсысын 5-6 минуттан пісіріп аламыз. Қатты пісіп кетуге болмайды. Мінеки қамыры пісті. Осылай суығаннан кейін осылай шешіп аламыз. Міндетті түрде суы керек. Ыстықтай болмайды, аты қамыр жыртылып кетеді. Осылай шешіп аламыз. Енді кремін дайындауға кірісеміз. Креміне 1 шелек кәдімгі домашний қаймақ кетті. Магазиндегі сатылатын, бірақ домашний деп жазып қойған. Соның барлығын саламыз. Және жарты кесе сахарный пудра қосамыз, шай ішетін кесемен. Екеуін венчикпен араластырамыз, миксермен араластыруға болмайды. Описаниеге кеткен заттардың барлығын жазып қоямын, салмағын, құрамын және қанша грамм екендігін. Сол жерден жақсылап қарап алыңыздар. Міне енді тортымызды жинаймыз осылай. Арасына жақсылап жағамыз кремімізді. Менен 6 слой шықты. Сіздер дәл осы мөлшермен істесеңіздер, сіздерден де дәл осылай шығады. Міне жиналды тортымыз. Холодильникке жарты сағатқа қойып аламыз. Ал енді бетін әсемдеуге қалағандарыңызша жеміс жидектермен әсемдесеңіздер болады. Мен осылай ганаш дайындадым бірінші. Оның да құрамын описаниеға жазып кететін боламын. Мен осылай дайындап шықтым шоколадты. Енді бетіне жеміс жидектерімді қойып шығамын. Сонымен тортымыз дайын болады. Өте керемет шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Магазиннен сатып алудың қажеті жоқ. Қолдан жасап жақындарыңызды қуантыңыздар. Тортымыз мінеки өте әдемі шықты. Ал енді арасын кесіп көреміз.
Қараңыздаршы, қандай жұмсақ, өте нәзік, қамыры өте нәзік болып шықты, жұмсақ болып шықты. Иісі де өте керемет. Қараңыздаршы. Астарыңыз дәмді болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер.